Әтеш пен тоты. Ерте-ертеде ешкі құйрығы кертеде. Аң мен құстардың ішіндегі ең әдемісі, сымбаттысы Әтеш болыпты. Сондықтан да ол өте тәкаппар екен. Жүріп тұрса да маңғазданып, сылайындай бастайды. Қоқырайып жүреді. Бірде-бір аңмен де құспен сөйлеспейді. Жалғыз серігі тотықұс болыпты. Ол тотықұстың үстінде жібі, тізу жөні, киімі жоқ екен. Бір күні тоты әлгі кезбес Әтешке келіп: «Досым, мен бүгін қонаққа барар едім. Жөнді киімім де жоқ. Мына түріммен қалай барамын? Мені сенің досың деп білетін ел мазақтайды ғой. Маған үстіндегі әдемі киімді бере тұршы» деп өтінеді. Әтеш досының сөзіне сеніп, үстіндегі әдемі киімдерін бәрін шешіп береді. Сөйтіп тоты құс жасанып тұрып киініп алады. Қай мезгілде келетінін айтады. Егер мен кешіксем, дауыстап шақыр. Келмей жатсам, тағы да шақыр. Даусыңды естейін дейді. Сөйтіп тоты құс әсем киініп тойға кетеді. Бірақ ол қайтып оралмайды. Әтеш ол естісін деп үсті-үстіне шақырады. Ешқандай хабар болмайды. Содан күні бүгінге дейін Әтеш әдемі киімін киіп кеткен тоты құсты іздеп таң қылып бергеніне күн батқанға дейін айқалап шақыра береді екен.